армысыздар, қадырленді көрермендер. Марат Карыбайлы Барманқұлов атындағы телестудия дайындаған апталық жаңалықтар қызметінің кезекті шығарылымын назарларыңызға сынамыз. Студияда мен Айгерім Тәттіғали. Аптаның ең маңызды оқиғаларына назар аударсақ. Жастарға жақын жолдау. Елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың халыққа кезекті жолдауы Қазақ ұлттық университетінің төрінде талқыланды. Өмірбек Жолдасбеков атындағы студенттер сарайында Қазақ ұлттық университетінің ректоры Ғалымқайыр Мұтановтың дәстүрлі халық алдында есеп беру кездесуі өтті. Мысыр елінің үздік түлектері Қазақ ұлттық университетінің құрметті қонақтары болды. Алматы қаласының құқық қорғау органдары мен қалалық медициналық әлеуметтік түзеу жөніндегі наркоорталықтың қызметкерлері Қазақ ұлттық университетінің студенттеріне «Есің болса, есірткіге жоламатты» ұранмен есірткіге қарсы түсіндірме шараларын өткізді. Қарттар күні мерекесіне орай еңбегі ерен қазыналы қарттарымыз бен жас буын студенттердің кездесуі болды. Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінің журналистика факультеті және жұмыс беруші мекеме басшылары қатысуымен алқалы жиын ұйымдастырылды. Өмірбек Жолдасбеков атындағы студенттер сарайы алаңында «Қош келдің, жас талапкер» атты бірінші курс студенттерін қабылдау мерекелік кеші өтті. Қазақ ұлттық университетінде бастау алған кинокездесу жобасы аясында керемет студенттерге қызмет көрсету орталығында «Жаным менің» телехикаясының түсірілім тобымен студенттер кездесті. Қазанның 5-ші жұлдызында Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінің ұжымы мемлекет басшысының кезекті халыққа жолдауындағы негізгі басымдықтарды талқылады. Толығырақ тілшіміз тарқатсын. Қазақстандықтардың әл-ауқатының өсуі, табыс пен тұрмыс сапасын арттыру. Елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың биылғы халыққа жолдауына осындай атау беріліпті. Атай тұп тұрғандай, мемлекет басшысы адами капиталдың сапалы өсуіне жағдай жасауға айрықша назар аударғанына жұрт елең етіп қуансып қалды. Оның үстіне елбасымыздың келесі жылды жастар жылы деп жариялауы жастардың барлық санатын қолдауға арналғанын деп түсіндік. Жастар мен отбасы институтын кешенді қолдау мемлекеттік саясаттың басымдығына айналуы тиіс. Жастардың барлық санатын қолдауға арналған шараларды толық қамтитын әлеуметтік сатының ауқымды платформасын қалыптастыру керек. Келесі жылды жастар жылы деп жариялауды ұсынамын. Қазақ ұлттық университеті ғылыми кеңесінде жолдауды жүзеге асырудың кешенді жол картасы қабылданды. Елбасы жолдауында айтылғандай, жоғары оқу орындарына қойылатын талаптардың артуына байланысты, Қазақ ұлттық университеті білім берудің жаңа сапасын қамтамасыз етуге арналған университет 4.0 жаңа буын үлгісін іске асыра бастады. Осыған сәйкес, президент тапсырмалардың орындалуын, оның ішінде студенттік қалашықта барынша жайлы орта құруды, рейтингтік еңбекақы жүйесін жетілдіруді, импорт алмастыратын жоғары технологиялық өнімдерді шығаруды және жоғары технологиялық қызметтерді ұсынуды, оқушылардың кәсіби диагностикасын жүргізуді және тағы басқаларды қамтамасыз ету мақсат етілді. Мадина Оқас, Қанат Тоқтасынов, Мұстафа Өсер, Әл-Фараби телеарнасы. Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінің ректоры Ғалымқайыр Мұтанов Өмірбек Жолдасбеков атындағы студенттер сарайында халық алдында дәстүрлі түрде есеп берді. Толығырақ тілші бейне материалында. Өткен 2017-2018 жылғы оқу жылы бойынша есеп берген ректор университеттің негізгі бағыттары, қол жеткізген жетістіктері жайлы баяндай келе, университет ұжымының алдында тұрған стратегиялық міндеттерді нақтылап өтті. Сонымен қатар, киелі білім ордасының басшысы жиналған қонақтар алдында білім сапасын жақсарту үшін жасалған және жасалатын жобалармен таныстырып, тиісті бағыт-бағдарларды тілге тиек етті. Ректор сондай-ақ алдыда білімге негізделген инновациялық экономика субъектісіне айналу міндетінің орындалып жатқандығы жайында сөз қозғады. Қазу өзінің халықаралық бәсекеге қабілеттілігін арттыру және әлемнің 200 үздік топ университеті құрамына ену жөніндегі ел президентінің тапсырмасын орындау жолында белсенді жұмыстар атқаруда. Университеттегі оқу бағдарламаларының 90% халықаралық аккредитациялық агенттіктердің сүзгісінен сәтті өтті. Бірнеше оқу бағдарламалары Eurace Label Еуропалық сапа белгісін иеленген. Қазу қос диплом бойынша шетелдік жетекші жоғары оқу орындарымен 70-тен аса бағдарламаны жүзеге асырып отырған жалғыз университет. Кездесу барысында Ғалымқайыр Мұтанов Алматы қаласының тұрғындары мен бақ өкілдерінің, оқытушылардың, студенттердің және олардың ата-аналарының сұрақтарына жауап берді. Сонымен қатар олардың тілектері мен ұсыныстары ескеріліп, тиісті қызметтерге нұсқау берілді. Назархан Уэн, Қанат Тоқтасынов,
Әл-Фараби телеарнасы. Мысыр Араб Республикасы жоғарғы мектебінің 17 үздік түлегі және мысырлық 12 газет тілшілері Қазақ ұлттық университетінің құрметті қонақтары болды. Толығырақ тілші материалында. Журналистика факультетінің төрінде өткен конференция барысында факультет деканы Сағатбек Медеубекұлы қонақтарды университеттің оқу барысымен, тыныс тіршілігімен таныстырса, конференцияға қатысушы әріптестер екі елдегі баспасөз мәселесін талқыға салып, өзара тәжірибе алмасты. 56 жыл бойы Мысыр елінің саясатына сәйкес жүзеге асып келе жатқан дәстүрге сай, мектепті ең үздік бітірген түлектер жыл сайын әлемнің әр түкпіріндегі елдерге саяхат жасайды. Мысырдағы Қазақстан Республикасының төтенше және өкілетті елшісі Арман Исағалиевтің ұсынысымен биылғы Әл-Асхар жоғарғы мектебінің түлектер тобы Қазақстанға келді. Жарты ғасырдан астам уақыт аралығында мысырлық түлектердің шығыс еліне келуі алғашқы рет болып отыр. Үздік түлектердің 10 күнге жоспарланған сапарына демеушілік жасаған Мысырдың мемлекеттік Әл-Жумхурия басылымы. Сондықтан болар, мысырлық делегацияның құрамында 12 газет тілшілері де болды. Кездесу соңында мысырлық тілектер Қазақ елінің қонақжайлылығына өз алғыстарын білдірді. Қазақ ұлттық университетінде Алматы қаласының құқық қорғау органдары мен қалалық медициналық әлеуметтік түзеу жөніндегі наркоорталықтың қызметкерлері есірткіге қарсы түсіндірме шараларын өткізді. Толығырақ тілшіміз баяндайды. Есің болса есірткіге жолама. Дәл осында Құранмен өткен шараның әлеумет үшін маңызы зор. Алматы қаласы құқық қорғау органдарының арнайы өкілдері ол дертпен күрес қалада қалай жүріп жатқанын қазу жастарын хабардар ету мақсатында келіпті. Қалалық наркоорталықтың арнайы қызметкері Алексей Любушкин мырза жастарға нашақорлықтың ағзаға тигізер зардабы мен адам өміріне зияннан бөлек есірткі қылмысын жасағандарға қатысты қолданылатын жаза түрлері жөнінде де ескертіп, жастарды есірткіге бейім болмауға шақырды. Шара барысында студенттер нашақорлықпен қалай күресу қажет және оның алдын алу жолдары жайлы толық мағлұмат алды. Жүздесу соңы студенттер мен арнайы мамандар арасындағы ашық әңгімемен аяқталды. Аяулым Қорғасбаева, Мұстафа Өсер, Әл-Фараби телеарнасы. Қарттар күні мерекесіне орай Қазақ ұлттық университетінде өмірі өнеге, еңбегі ерен қазыналы қарттарымыздың Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық студенттерімен кездесуі өтті. Толығырақ тілші материалында. Елбасының рухани жаңғыру бағдарламасының аясында ұйымдастырылған салтанатты шара өте мағыналы өтті. Кездесудің қадірменді қонақтары ретінде Алматы қалалық жастар арасында рухани даму мен тәрбие беру ұйымының төрайымы Вера Айғыраева, осы ұйымның төрайым орынбасары Нұрғазима Мұқанова, Бостандық ауданы ардагерлер кеңесінің төрағасы Хамит Біржанов, Бостандық ауданы ардагерлер кеңесінің жастар арасында рухани даму мен тәрбие беру ұйымының төрағасы Марат Рахимов және педагогика ғылымдарының кандидаты доцент өнертанушы Пернебек Момынұлы қатысты. Жүздесуді журналистика факультетінің деканы Сағатбек Медеубекұлы жүргізіп отырды. Талай жасты тәрбиелеп, өскелең ұрпаққа үлгі бола білген қарияларымыз өнегелі, мәні терең сөздерімен кездесуді одан ары әсерлі ете түсті. Жастар да аға буыннан бағыт-бағдар, тағылым алу мақсатында сұрақ қойып, өздерін ойландырған көп сұрақтарға жауап алды. Сонымен қатар студенттер қауымы қазыналы қарттарымызға күмбірлете күй төгіп арнауларын арнады. Өз кезегінде абыз ақсақалдарымыз да жастармен бірге ескірмеген есті әндерді қосыла шырқап, көтеріңкі көңіл күйде жиналған көпшілік қауымға ақ баталарын берді. Мұнар Болат қызы, Мұстафа Өсер, Әл-Фараби телеарнасы. Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінің журналистика факультеті, баспагерлік, редакторлық және дизайнерлік өнер кафедрасының ұйымдастыруымен жұмыс беруші мекеме басшыларымен салиқалы кездесу өтті. Әрі қарай тілшіміз тарқатсын. Бұл жиын болашақ баспагер және дизайнер мамандарының теориялық білімдерін тәжірибелік сабақтармен ұштастырудағы қордаланған мәселелерді шешуге арналғанды. Жиын модераторлары журналистика факультетінің деканы Сағатбек Медеубекұлы мен баспагерлік редакторлық және дизайнерлік өнер кафедрасының меңгерушісі Айгүл Рамазан болды. Болашақта сауатты да кәсіби маман даярлау үшін атқарылуы тиіс жұмыстар жайлы Евразиялық дизайнерлер одағының төрағасы профессор Ермек Сабырұлы Асылханов, Аннұр Сапа баспасының директоры Ермахан Шайғы, балалар әдебиеті
баспасының директоры Шайзада Байкенова, Қазақ Таймс ақпараттық қоғамдық саяси порталының бас редакторы Мүбәрәк Қойшыбек, жауапкершілігі шектеулі серіктестігі Қазақ газеттері редакторының орынбасары Ләззат Ноғайбаева мен Көркем баспасының директоры Серікбай Бейсен өз ойларын айтса, журналистика факультеті жұмыс берушілер кеңесінің төрағасы Серік Жұмабекұлы, Қазақ ұлттық телерадио кешенінің директоры Дәурен Мұхамеджанов және өзге де оқытушы профессорлар құрамы пікір қосып, мамандар даярлау үшін қажетті шарттарды талқылады. Дөңгелек үстел барысында болашақ баспагерлер мен дизайнерлердің мықты маман болып шығуы үшін оқу орнында арнайы техникалық жабдықтары бар зертханалық бөлмелер ашу қажеттігі көтерілді. Осыған орай жиын соңында сөз алған жұмыс берушілер кеңесінің төрағасы Серік Жұмабекұлы жиынға қатысушыларға жұмыс беруші мекеме Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінің журналистика факультеті және студенттің міндеттері жүктелген үш жақты келісім шарттың үлгісін ұсынды. Элеонора Абдрахманова, Сандина Кайратова, Мустафа Өсер, Әл-Фараби телеарнасы. Қазақ ұлттық университетінде студенттер қатарына қабылдау 2018 салтанатты кеші өтті. Ауқымды шараға 7000-нан аса бірінші курс студенттері қатысты. Әрі қарай тілшіміз сабақтасын. Бұл күні Әл-Фараби алаңына жиналған жұрттың қарасы көп болды. Бұл әрине жыл сайын дәстүрлі түрде өткізілетін маңызды мерекелік іс-шаралардың бірі студенттер қатарына қабылдау кешін тамашалауға келген көрермендер еді. Аталмыш мерекелік шарада Әл-Фараби Smart University, 100 кітап, Айналаңды нұрландыр, Арнамыз кодексі, Саламатты дене мәдениеті сынды университеттің негізгі жобалары композициялық қойылымдар арқылы бірінші курс студенттеріне таныстырылды. Қазу ректоры академик Ғалым Қайыр Мұтанов бірінші курс студенттеріне білімнің символдық атрибуттарын салтанатты түрде табыстады. Экономика және бизнес жоғары мектебінің бірінші курс студенттері әрі алтын белгі егерлері Абылай Ерболов пен Аяужан Мұхамедханға ID карта ұсынылса, білім кілті ақпараттық технологиялар факультетінің студенттері алтын белгі егері Жігер Баймырза мен халықаралық олимпиадалардың жеңімпазы Іңкәр Шағырбайға табысталды. Содан соң ректор бірінші курс студенттерін ресми түрде Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінің студенті атануымен құттықтады. Кеш жарық, құрметті бірінші курс студенттері, қазығудың студенттері, әріптестер, қонақтар. Бүгін өзімізде қалыптасқан дәстүр бойынша қазығуды жүрегімен қалап, осы университеттің студенті болып, ертең еліме қызмет атқарып, үлкен азамат болып шығам деген жастарды біз өз қатарымызға алып отырмыз. Мерекелік шарада студенттер университет пен ел игілігі үшін бетке ұстар азамат болуға, оның абыройын асқақтатуға, бәсекеге қабілетті маман болуға ант беріп, «Гаудиамуш» және «Жасай бер қазуым» әнін хормен шырқады. Салтанатты шараға университет басшылығы, университеттің танымал түлектері мен құрметті қонақтар, оқытушылар, жастар ұйымдарының белсенділері және спорт шеберлері қатысты. Мерекелік кеш соңы концерттік бағдарламаға ұласты. Аяжан Махамбетова, Жанібек Қойтай, Мұстафа Өсер, Әл-Фараби телеарнасы. Қыркүйек айының 25-ші жұлдызында Қазақ ұлттық университетінде керемет студенттерге қызмет көрсету орталығының кинозалында кино кездесу жобасы бастау алды. Тілші материалына зер салайық. Елбасымыздың рухани жаңғыру бағдарламасы аясында Қазу қалашығында Қазақстан ұлттық телеарнасының тапсырмасы бойынша түсіріліп, көпшіліктің көңілінен шыққан «Жаным менің» көп сериал телехикаясының түсірілу тобымен жүздесу өтті. Кездесу Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінің журналистика факультеті, Қазақ ұлттық университетінің телерадио кешені, керемет студенттерге қызмет көрсету орталығы және Сұңқар студенттер мен магистранттар кәсіподағының ұйымдастыруымен жүзеге асқан айта кетейік. Кино кездесуге Қазақстан ұлттық телеарнасының аутсорсингтік компаниялармен жұмыс істеу бөлімінің басшысы Сәуле Жиреншина, аталмыш фильмнің идея авторы әрі бас продюсері Арман Сқабұлы, сценарий авторларының бірі Жәмит Көшербаев бастаған түсіру тобы және бас рөлдерді сомдаған Қуаныш Бейсеғалиев пен Гүлназ Ауданбаева және де басқа да актерлар құрамы қатысты. Аталмыш фильмнің идея авторы Арман Сқабұлы бұл телетуындының қалай дүниеге келген жайлы әңгімелеп берді. Шындығын айтқанда, мынау әлеуметтік желі деген адамды қамшылайтын бір сұмдық нәрсе екен. Бір екі жазба деген нәрсем, 32 жазба жасадым 32 күнде. 32 жазбам осы 10 сериалы киноға негіз болатындай оқиғалар жазылды ішінде. Жаңа сұрағыңызды айтайын енді. Шындығында әлеуметтік желідегі «Жаным» деген сол хикаятты оқысаңыздар, барлығында аттар өзгертілмеген менің курстастарым.
Кездесу барысында «Жаным менің» телехикаясының арнайы көрсетілімі болып, түсірілім тобы мен студенттер арасында қызықты сұхбат өтті. Соңына қарай жас әнші Алуа Қосанова табиғи дауысты ән орындаса, студенттер «Ұнатамын мен сені» әнін топпен жырқады. Кездесу соңында сыйлы қонақтар алғыс хаттар марапатталып, қазы ұжыматынан шағын сый-сияпат табысталды. Шыңғыс Нұрбай, Қанат Тоқтасынов, Әл-Фараби телеарнасы. Бізге келіп түскен апталық жаңалықтар легі осындай. Айта кетейік, біздің арнамызды Қазақ ұлттық университетінің оқу корпустары мен студенттер үйлеріндегі арнайы монитордан, сондай-ақ 3w.youtube.com сайтындағы Әл-Фараби TV парақшасына жазылу арқылы көре аласыздар. Келесі аптада жағымды жаңалықтарымен жүздескенше, күндеріңіз шуақты болсын. Біздің арнамен бірге болыңыздар.